Баршаңызға сәлем, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге ананас қосылған өте дәмді салат дайындайтын боламыз. Бізге керекті заттар: піскен тауық еті. Мен 2 сом қайнатып, осылай пісіріп турап алдым. Және де бір үлкен банка ананас, 6 тал жұмыртқа және де сыр. Ең бірінші тарелкамыздың астына осылай майонезді жағып шығатын боламыз. Тауық етін пісіріп, осылай майда кубик етіп турап алдым. Қазір 3 тарелкаға осылай теңдей бөліп салып шығатын боламын. Тауық еті мен ананас өте жақсы үйлеседі, салат сондай өте дәмді болып шығады. Міне тауық етін 3 тарелкаға бөліп, теңдей бөліп салдық. Енді келесі кезекте тағы да үстінен майонезді жағып шығатын боламыз. Міне енді келесі кезекте ананасты дәл солай 3 тарелкаға теңдей бөліп салып шығатын боламыз. Мен ананас үлкен консервадағын таңдадым. Қателеспесем 400 грамм деп тұрды сыртында. Соны теңдей бөліп салып шығамыз. Міне ананастарымызды салып алдық. Енді тағы да үстінен осылай майонезді құйып шығамыз. Әр слойда осылай майонезді ұмытып кетпей жағып отырыңыздар. Міне енді келесі кезекте жұмыртқамызды саламыз. Мен 6 тал жұмыртқаны қайнатып, содан кейін теркадан өткізіп, осылай дайындадым. Міне енді теңдей 3 тарелкаға бөліп салып шығатын боламын. Егер теркадан өткізбесеңіздер, кубик қылып турай салсаңыздар да болады. Мен уақытты үнемдеп, осылай тез-тез теркадан өткізіп алдым. Міне жұмыртқамызды да салып алдық. Ендігі кезекте дәл жаңағындай осылай үстіне майонезді ұмытып кетпей құйып шығамыз. Қасықпен осылай жан-жағын тегістеп, кішкене ретке келтіріп аламыз. Достар, егер менің арнама тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде подписация батырмасын басып, менің арнама тіркеліп кетіңіздер, және де қоңырауша белгісін бассаңыздар, менің жаңа шыққан видеоларым сіздерге міндетті түрде келіп отырады. Сол себепті қоңырауша батырмасын баса кетіңіздер. Егер де менің арнамдағы видеолар сіздерге ұнап жатса, достарыңызбен бөлісіп, менің каналымның дамуына өздеріңіздің үлестеріңізді қосып отырсаңыздар болады. Міне енді келесі кезекте сырымызды осылай теркадан өткізіп аламыз. Міне барлығын керекті мөлшерде өткізіп алдық. Осындай таза салфеткамызбен тарелкамыздың шеттерін сүртіп, ретке келтіріп аламыз. Міне енді сырды осылай үстінен салып шығамыз, барлық жерін жауып, әдемілеп.
Достар, міне біздің өте дәмді салатымыз дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Менімен болғандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.